Наталья Трифонова, Майкөлде 18 жылдан бері тұрады. Осы уақыт бойы әйелдің айтуынша мүлде қоғамдық көлік болмаған. Күйеуі облыс орталығында жұмыс істейді, таксимен қатынайды. Ал биыл оның қызы колледжге түсті. Оған да оқуға баруға қоғамдық көлік қажет. Қазір тамыз айы, балалар қалаға жиналып жатыр, ал бізге көмек қажет. Ауылға қатынайтын қоғамдық көлік жоқ. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығында да хабарластық, әзірге нәтиже жоқ. Бізді естісе дейміз, облыс әкімінің назарына алса дейміз. Ауыл адамдары таксиден бөлек жолға шығып, жолшыбай көліктері тоқтатады. Қазір екінің бірі тоқтай бермейді, дейді ауылдықтар. Былтыр мұнда жекеменшік шағын автобус адам басына 700 теңгеден қалаға тасыйтын. Биыл ол да жоқ. Майкөлге баратын такси 5000 теңге тұрады. Ол жерге жету үшін осы ақшаны төлейміз. Тобыл қаласына 5500, 6500 төлейміз. Қарттар, зейнеткерлер барып, анализ тапсыру керек, дәрі-дәрмек алу керек. Микроавтобусқа осындай ақша төлейміз. Бізге кетуге тура келеді, өйткені жұмысқа көлікпен баратын ештеңеміз жоқ. Кейбір адамдар жұмысқа бара жатса алып кетеді. Олардың орындар бір айға жарты жылға дейін толық. Бұл ауылдан таңертең кете аламыз, ал қайтадан ауылға қайту өте қиын. Мәселен, мен таңертең сағат 9-да босадым, үйге тек 2-де жеттім. Өйткені такси қымбат, ауылдастармен бірігіп такси жалдап келдік. Сіз жұмыстан шығып, үйге сағат нешеде жететініңізді білмейсіз. Біз ауылда тұрамыз, әркімнің шаруа қожалығы бар, әркімнің бизнесі бар. Біз жайлы жерде тұрмаймыз. Мен келіп ыстық суды, суық суды ашып төсекке жатпаймын. Үй шаруасымен айналысуым керек. Автобус бәрібір күніне 4 мезгіл қажет. Ауыл тұрғындарының айтуынша, олар бірнеше айдан бері аудан әкімдігінің босағасын тоздырып жүр. Ол еш нәтиже бермей отыр. Ауылдың өзі өте үлкен, мұнда 1000 адам тұрады. Елді мекеннің қарт тұрғындары 90 жылдар осында маршрутты автобус болғанын айтты. Ауыл әкімдігі бұл мәселені бақылады екен атап өтті. Автобус жүрген уақытта өте ыңғайлы болады. Ол әрдайым толы болады деген үміттемін. Адамдар уақытын білсе, бірден сол уақытта ауылға қатынай алады. Шешімдер бар. Бұл қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының жұмысы. Халықтың бүгінде мәселені көтергені дұрыс. Проблемалық мәселелер жөнінде хат та жібердік. Руслан Кембаев Қостанай әкімдігінің тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміне хат жолдаған. Онда маршрутта әлеуметтік маңызы бар деп таныту керектігін атап өтті. Бұл мәселе қазір қарастырылды, бірақ процесс қанша уақытқа созылатыны әзірге белгісіз.